Алло. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұрған едім. Айтқали Меделов сіз ғой, иә? Иә, иә, мен Латхан Айтқалиұлымын. Иә, сәл қателесіп кеттім, айбет пе? Мен жалпы Шымкенттен хабарласқан себебім, жалпы мына атажұрт еріктілерін, мен бұрыннан сіздер іс әрекеттеріңізді жалпы халық үшін, ел үшін жасап жатқан еңбектеріңізді көріп отырмын. Бүкіл халық қой, тек қана мен емес. Соған бірінші рахмет айтайыншы деген едім. Ой, рахмет. Ризашылығын білдірейін дедім. Жалпы сізге апа боламын, мен үлкен деймін, 50-ден асқан кісімін. Рахмет. Мұғалімін. Ағалағаныңызға рахмет. Мына бұл адамдардың сөзін айтады екен. Мына сөзді немесе істі әрекетті бағалаған адам ұлы деп істеген емес. Бағалағаныңызға рахмет. Сіз ұлысыз. Сіздер енді мен ойлаймын, әркім өзінің ойы бар шығар, пікірі бар шығар. Қанша миллиондаған халық бар біздің Қазақстанда да. Бірақ сол миллиондаған халықтың ісін істеп жатырсыздар жалпы. Мынау ел үшін, халық үшін бір айналдырған бір көп болғанда бір 10. Енді жақтаушыларыңыз көп, бүкіл қауым халық тұр астарыңызда да. Бірақ шындап іске кірісіп жатқанда сендерсіңдер. Рахмет. Өте еңбектеріңе жалпы табыс тілеймін. Құдай Алла күш қуат берсін. Рахмет. Мен өзі жалпы Шымкенттің тұрғылықты қазағымын. Ешқандай не сырттан емес. Мен тағы бір мен өткен жыл жақында келінім келді. Енді біз енді мемлекеттік жұмыс істегеннен кейін мына ереуілге митингіге шыға бермейміз, мына дауысымызды шығара бермейміз, ол жағын білесіздер ғой енді біздің системаның қандай екенін. Бірақ та бір еңбегім енді тисін, әйтеуір халқым болсын, бәрі халық үшін ғой, ел үшін істеп жатқан тірлік қой, олардың бәрі жұмыстар ғой. 50 шақты көп емес, 50 шақты адамға қол қойдыртып кімге теріп жатыр жашымына да нобель сыйлығына ұсыну мақсатында сол келініме беріп жібердім. Сол бір 2 күн уақыт өтіп кетті, мен қазір балама хабарласып, егер уақыты болған уақытта сізге апарып берсін тікелей. Жарайды. Мен Астанадамын ғой, Астанаға келіп жатыр ғой, иә. Сол Астанада балам. Жақсы жақсы, рахмет. Сіз Астанада екеніңіз білемін ғой, сол арнайы Астанаға келінім арқылы беріп жібердім да, басқалар мүмкін қолыңызға тиер ма тимей қала ма дедім да. Бірақ оны балам апарып береді, баламмен хабарласамын да қол тиген уақытында. Ол бірінші. Екіншіден анау мен қазір анау колледжде жұмыс істегенде кейбір жастар бар енді, түсінігі бар, қазіргі қал жағдайы хабар барлар бар енді. Осы нобель сыйлығына қол қояр кезде Сержа Біләшұлына жасқа қарай ма қарамай ма? Негізінде жасқа қарамайды, өйткені ана ем нөмірі өзінің былай енді бір азаматтығы, Қазақстан азаматы болған барлығы қол қою керек оған. Ешқұл бар, иә? Жасқа қарамау керек ең. Мен өткен қол қойдыртқан 18 жасқа толған кезде қойдыртқан да, қалған жастарды кейбіреулер шығып жатыр енді да. Мен өзім енді құры жүрмейін деп кейде сабақ арасында да біраз хабардар етіп отырмын жастарды да. Жан жағына қарасын, әйтеуір қаншама не болып жатқан деген сияқты. Соны білейінші дедім да, ондай болса мен толық қол жинай беру мүмкіндігім бар екен онда, иә? Жеке куәлігі болса болды ғой, иә? Иә. Оны біз қазір енді биылғы мына неден қалып қойса да, біз енді жуырда бері болмаса биылғы мына кандидаттан қалып қойса да келер жылға дайындалуымыз керек. Қазір бірмейді, мен сәл балдар шулап кетті, қазір бірмейді. Ал айта беріңіз. 12 миллион қазақтан 100 мың қол шықпай қалды ғой. Елдердің барлығы ой ол ұсталды сөйтті бүйтті деп қол қойғаннан қорқып отыр, олай болмау керек. Негізі қандай болмасын, мына бүкіл адамзатқа, орта азияға, бүкіл түркіге қауіп төндірген Қытайдың қылмысты ашуда, ол деген енді ерен еңбектенгендігі үшін бүкіл әлемдік адамзатқа бейбітшілік әкеле жатқан бір үлкен пиғылы бар да, сол үшін бейбітшілік сыйлығын беруге біз құлықсыз отырмыз қазақ халқы әлі күнге дейін. Соны жалғастық қол қойдырып, әрбір адам жалғастық қолын қойдыра берсе, біз алда енді бір 100 мыңға толса, сосын документ жолдасақ, оларда демократия бар ғой, жаңағы Норвегия мемлекетінің Осло қаласында ғой. Сол жерге бір рет документ жолдасақ, онда шындығында Қытайдың қылмыс әлемге ашылды. Енді Қытайды осы Қазақстан тосқауыл қойып жеңген боламыз да, қазақ мемлекеті, қазақ ұлты. Соған күш салу керек болып жатыр енді қазір. Ол жағын бәрін түсіндім, ол жағын бәрін сіздер еңбектеріңіздің қандай не екенін да енді. Ол мен де қазір жұмыстамын ғой. Мысалы қазір мұғалімдерге, оқытушыларға қол қойдыртқан көбісі қашады да. Біреулер қол қой десем деді ғой, ел сен үшін дейді ана сыйлаған үшін қояды да, біреулер түсініп қойып жатыр ғой енді. Адамдар білмеймін неге екенін енді, ол қазақта бар ғой санасына берсін деген.
оқыған мен ол сананың қабылдауы бар екен, қабылдай алмайды екен көбісі ше. Әттен құлдық санаға сіңіп кеткен ба, мен сондай болып кеткен болса. Иә, солай, солай. Сондай болып кеткен. Онда кінәлі болмайды, тек жастар кінәлі болмайды. Мысалы олардың да әттен бізді енді енді 13 жасты көзі енді ашылып жатыр, үлкен болсақ та ол жастарды кінәлай алмаймыз. Бірақ та жалпы халықтың көбісі бәрі халық шындықты айтады ғой, шындықты ақиқатты біледі олар. Мүмкін дауысын шығара алмауы мүмкін, бірақ ал жүректерінде бар да. Мысалы кейде ол бүкіл мен былайша сөзге былай неге шықпаймын енді, өйткені мұғалім жұмыстар көп бізде халық. Бірақ та бүкіл нені мен ешқандай халық жібермеймін, қандай өзгеріс болып жатыр, не жағдай болып жатыр, өйткені таразыға салып отырамын да. Әрине енді шындық деген шындық келеді ерте ел кеш, бірақ шындықтың кеш келетіні қиын да. Бауыржан атамыз айтқанда шындық кеш келетіні қиын. Бірақ енді сіздердің еңбектеріңізге мен ризамын, өйткені миллиондаған жүрміз ғой бізде, мысалы халық келген тірлігін сіздер істеп жатырсыздар. Рахмет, рахмет, рахмет. Енді әрбір қазақтың борышы мен міндеті ғой біздің істеп жатқанымыз. Әрине, әрине, керемет. Мен де кейде ойланамын, егер осы Серікжанға жаңағы бейбітшілік сыйлығы, Нобель сыйлығы беріліп жатса қандай керемет. Мысалы мүмкін қаншама тірліктеріміз шешілмей жатқан мәселелердің бәрі мүмкін бейбіт жолмен шешіліп те қалуы мүмкін еді. Мүмкін да, солай ғой енді ол көрініп нәрсе. Бірақ білмеймін, мен кейде өмір солай ма, он адамның бір 7-8 адамы ғана шындыққа қарай алады ғой, шындықты дей алады. Ажырата алады да, қалған енді 6-7-сі он адамның сондай енді тобыр ма, сондай білмеймін неге екенін. Енді мүмкін бізде идеология солай болып кеткен шығар. Енді ашаршылық көрген, қуғын сүргін көрген, қорқын көрген, кеше ғана боданнан шықтық, әлі де сана сезім шығып болған жоқ. Бұл халықты, осы халықты ояту біздің міндетіміз бен парыз. Мүмкін. Бізде өзімізде бойымызда осы құлдық сана әлі бар, одан да өзімізді арылту үшін де жұмыс жасап жатырмыз. Сол сияқты енді жай азаматтық, Қазақстан азаматының бір атқаратын бір борышын орындап жатырмыз, міндетіміз, парызымыз. Барша халық тура өзінің міндетін осылай орындау керек, алла тағала берген осы елді жерді сақтап қалу үшін осылай істеу керек деп ойлайтын болса, осы бір екі ай ішінде бүкіл мәселе шешіледі. Бірақ енді халқымыз осындай бұрынғы жүйеден әбден таяқ жеген, қорыққан, үріккен, әйтеуір қазір мемлекеттен бір айлық алатын адамның барлығы қорқып ештеңені тырп етпейді екен, сонысын мен білмеймін. Мемлекет сол барлығы біліп отыр, бірақ ешқандай іс әрекет жоқ. Мен айтып отырмын ғой, көзім жетті ғой, таң қалдым. Кейбіреулер қосылды, қайта кері жастарымыз бар бізде, мысалы енді колледжден ғой, жастарымыз өзінде біраз оянып қалыпты. Бірақ олар жаңағыдай екпіндеп тұр да, оларға қорқу деген білмейді ғой. Мен айтамын да оларға, жоқ сендер тек қана сендер періштесіңдер деймін да, сендер ереуілге шығу, үлкен бір дауыстарын шығарудың қажеті жоқ, тек қана сендер жаңағы дұға қылыңдар ата аналарыңа, елге деймін да мен. Тек қана сендер қазір еңбектеріңіз сол демек, кейде лекцияның арасында айтып кетемін, енді маған да бір күн таяқ тимесе болғаны, өйткені солай да әйтеуір жаңағы бір парызым ғой менің де, міндетім деп өзім солай ойлаймын да. Иә. Әрбір жастарымыз оянып жатса, болашақ солардікі. Мысалы біздің өзімізде енді ояндық қой, мысалы Серікжан Біләшұлы ашты енді көзімізді да. Оған дейін де менде біраз енді келеңсіз жағдайлар білетін, жүрегіме сезетін тұғын да. Бірақ сол қай жағынан сондай не бар екенін толық біз жаңағы түбіне біле алмайтын енді білдік. Барлық адам ішінде бар, осыны кім айтар екен деп жүр. Ал енді бір адам айтады, оны енді расында біреулер арыздайды, оларына кішкене тосқындық ұшырады, үйқамақта жатты 5.5 ай. Ал енді оларға ешбір қылмыс таппағаннан кейін, бірақ әйтеуір Қытаймен келісім бойынша сен саясатпен айналыспа деп шығарды. Бірақ әрбір қазақ мемлекет ондай қап-қара емес, әрбір қазақ азаматтық қоғамның тәртібі бойынша өзінің талап тілегін білдіріп, оны Нобель сыйлығын алса, ол қазақ халқының Нобель сыйлығы болар еді. Әрине, әрине. Әрине, керемет қой, алып жатса қандай керемет. Көптеген өзім ойлаймын, бейбіт жолмен ақ көптеген мәселелер шешілуі мүмкін еді деймін да. Иә, иә. Жаңағы ереуілі шығып оны неғылмай ақ, жаңағы қаншама азаматтарымыз. Мен ол баста сол Серікжан негізде жаңағы үй қамағанда болған кезде де мен жалпы хабардар болып тұрдым. Сол кезде мынау Шымкенттенбіз ғой, бізде де активистер бар ғой, мен бір екі рет кездесуге бардым. Барған кезде мен өз ойымды айттым, жалпы бұл жерде тек қана бізге бірігу ғана қиын болып тұр ғой, біріксек ол барлығы өз деңгейде тұрмыз. Мен сол кезде өзімнің ойымды айттым, біз біріккен кезде де ата жұрт еріктілерімен бірге бірігейік. Мен солай ой тастадым, бірақ ол жерде де партияға ұнау деп мен ары қарай мен кетіп қалдым, өйткені ол жерде бірнеше нелер бар екенін білдім да. Мен ондай ереуілге шығып жатқан жоқпын, бірақ былайша айтқанда тілеулес болып отырмын да.
Одан кейін ғой, жаңағы анау ең болмаса мен серіжан дүләшұлына жаңағы бір енді азаматтық парызымды, яғни халық ел ғой, енді бала шағамыз үшін ғой, енді ертең ұрпақ үшін сәл де бір тамшыдай болса да бір еңбегімді сіңдірейін, құр ауызша сөйлегеннен гөрі әйтеуір еңбекпен неғылған іспен дәлелдеген дұрыс қой деп ойлаймын да. Дұрыс дұрыс, енді рахмет апа. Ол енді ол осындай бастамашы болғандығыңыз ерекше, алла разы болсын. Шындығында біздің ұлтта барлығы бар, құндылықтардың барлығы бар, тек қана бірлік деген нәрсе ғана кем болып тұр да. Сол қиын болып тұр ғой, сол қиын болып тұр ғой. Иә, енді мемлекетіміздің қабылдаған заңының барлығы да тіпті біздің қазақ халқының бір үлесінде пайдалы тұстары өте көп, бірақ соны пайдалана отырып әрбір азамат істеу керек міндеттерін істемей жатқан кезде осыны бастамашы болып өстіп бір телефон звондап, міне сержанға қол жетім деп айтып жатқанымыз біз үшін де үлкен бір демеу, біз үшін үлкен көмек, біз үшін енді қуаныш. Осы сіз екеуміздің сөйлескен сөзімізді де мен әлеуметтік желіге салып қояйын, елдердің енді бір демеу болсын елдерге, елді оянуына. Жарайды. Бұл енді әрине сендер, енді мен сенде сөйлей берейін, енді інім кішкентайсың да, енді не болғаны дейін ыңғайсызданып отырмын. Жалпы бұл тек қана атажұрт еріктілері сержанның ғана міндеті емес, қысқасы қазақ халқының. Мен мысалы өзім үшін істеуім керек, ана өзі үшін істеу керек, яғни бала шаға ұрпақ үшін істеу керек қой, қысқасы. Иә, сонда ғана жалпы ісіміз оңға басады деп ойлаймын. Иә, иә, әрбір қазақ мен істемесем кім істейді деген идея болмайынша. Әрине, әрине, солай болу керек. Рахмет, рахмет, дұрыс. Жақсы, жалпы мен барлық немен хабардар болып отырмын, жалпы қандай не болып жатыр, қандай арадағы кейбір келеңсіз жағдайларды көріп біліп отырмын, бірақ таразыға салып отырмын. Әрине ол кезде жаңағы кейбір жаңағы қазір қытайшылдар деп жатыр ғой, олардың іс әрекеті енді нағыз сатқындық, қазіргі ше сатқындық. Енді оған білмеймін, алла жазаламаса оларды адам жазалай алмайды ау, өйткені олар алланың несіне, алланың ғана несіне қорқуы мүмкін да олар. Иә, иә, барлық иә, ал былайша халық егер ол алла, олар алладан да қорықпайды шындап келсе, бір жазалап тұрып жаңағы несін іс әрекет алдына келтірсе ғана тәубесіне келуі мүмкін олар, қытайшылдар да. Иә, иә, ішінен шыққан жау жаман дейді ғой, ең жаман сол. Иә, иә, бізді қазақты құртып отырғанда сол ғой, негізі ішінен шыққан жау жаман ғой, сыртына келген жаудан ешқандай қазақ, қазақ беті қайтпаған қазақ негізінде. Иә, сол ғой, іштен шыққан жау жаман, сырттың жауы біз кесе алмай отырған кезде іштегі жау адамға ең үлкен мына ұлтқа, мемлекетке қауіп төндіреді. Мемлекетіміз де бүйтіп тұрмайды, ертеңгі күні осы сатқындардың барлығынан тазаратын кез болады деп ойлаймын мен. Соны армандаймын, әрі мен кейде соны сезінемін, мынандай болып бір сатқындық өмір сүре алмайды солардың бәрі. Бізде тазартып жүргіземіз, соларға ұлттық үлкен идеология қалыптастырып сендердің сол кездегі жазаларың деп барлығына, өзінің ұрпақтарына дейін мына мемлекеттің билігіне немесе бір жерге жұмысқа тұру үшін де тексеру алып баруымыз керек. Солардың барлығы түзеліп ұрпақтарын түп түзу мемлекетке, ұлтқа есе қосатын тәрбиелеуге біз жол көрсетуіміз керек. Алла, алла бұйырса, алла. Иә, иә, құдай қаласа, алла. Онда сіздің көп уақытын ала бермейін, онда жақсы, сау болыңыз. Жақсы, рахмет, жана берсін, алла разы болсын. Енді сендердің енді үлкенбіз, аталарыңыз құламыз, тек біздікі тілеулес. Қолымыздан келгенше енді көмектесеміз, көмектескенде енді өзіміз үшін істейміз, шынымды айтқанда ол не емес, адамға парызым деп түсінемін, кейінгі ұрпағым үшін істеймін, қазағым үшін істеймін. Рахмет, рахмет, алла тағала сізге де қажет қуат берсін, ұзақ ғұмыр берсін, денсаулық берсін. И сіздер ешқандай мұғалім аямаңыздар, өйткені арттарыңызда халық тұр ғой, керемет халық тұр, халық бәрі шындықты шығарады, халық бәрі сіздерді сақтайды. Иә, иә, өмірдің өзі заңдылығы өзі солай болады, өзі жаман мен жақсы өзі қатар жүреді ғой, бірақ бәрі ертеңге шындық келеді. Құдай қаласа алла сол күнді нәсіп етсін бәрімізге. Рахмет, рахмет, еліміз жеріміз аман болсын. Рахмет, рахмет. Есіміңіз кім дедіңіз, жазып қояйыншы. Есімімді Анар. А, болды, болды, жақсы, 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 рахмет, алла разы болсын. Жарайды, сау болыңыз. Жақсы, аман болыңыз.